Сәлем. Қалайсың? Жақсы, өзің қалайсың? Жақсы. Репетициядан шаршап қалдым. Дайындық қалай? Күшті. Ертең генеральная репетиция. А, жүр, тамақтанып алайық, сосын апарып тастаймын. Мақұл. Не жегің келеді? Пілді. Иә, ақылдастық. Саған ұнап тұрса, біз қарсы болмаймыз ғой. Оның үстіне үйленетін уақытың болды. Тимеймін мен оған. Менің өз таңдауым бар. Сен ана бандитіңе тием деп тұрсың ғой. Өзім білем кімге тиетінімді. Басымды ауыртпашы. Бір оңбағанмен сөйлесіп жүреді, сол туралы естігім де келмейді. Тиесің десе, тие бересің бе? Енді сен қалдың ба? Кеше үйдегілермен ұрысып қалдым. Анам қайта-қайта ана бандитке жолама дейді. Сен жақсы отбасына барасың, әкеңді жерге қаратма. Бұның барлығы сен үшін ғой, қызым. Қарапайым болса, қарапайым қызға үйленсін. Сен қызыңды сол үшін тәрбиелеген жоқсың ғой. Сені көріп, апам уайымдайды. Балам, есіңді жи. Қалың 20 000 доллар. Менің намысымды осылай таптадың ба? Қателесесің. Менің ештеңем кетпейді. Керісінше, өзің маған жеркеніштісің. От болып, жалын болып сүйдім сені. Жас болсам да, мұңайғаннан тозып қалдым. Кезінде жеңіліп көрмеген мен бәрін де жеңем деп ем. Қазір мен баяғыдай емес, жабырқаумын. Көңілдегі ашу ызаны басып тұрмын. Сазына жалғыздықтың батып тұрмын. Айырылсам да мен сенен бір жолата, жүрегімде бейнең мәңгі сақталады. Қоштасқым келмейді. Өтінем, кешірші мені. Мен тұрмысқа шығам. Болды, жолама маған. Қош дегім келмейді. 27 сәуірден Қазақстанның барлық кинотеатрларында.